Әділетті Қазақстан адал азамат. Президенттің ұлттық құрылтайда айтқан бұл сөзі Саран қаласындағы ауқымды істің арқауы болды. Серіктес қалада ата заңның атаулы күнін ұлықтаған айтулы іс-шара өтті. Қазақылықтың исаңқып құлақтың құрышын қандырар күмбірлігін күй бүгінгі мерейлі мерекенің бастауы болды. Жиынға жиылған құрметті қонақтар алдымен суретші Қайрат Кейкейдің туындыларымен танысып тәнті болды. Ерекше суреттер елді елең еткізгені сөзсіз. Конституция күні осындай жарқын позитивті көңіл күйде басталып, Саран қаласы әкімінің міндетін атқарушы Алмас Сүлейменовтің құттықтау сөзімен жалғасын тапты. Ерекше көңіл күй сыйлаған бұл жиында мағыналы сөз айтылып, әуелеп патриоттық әндер шырқалып, күмбірлеген күй төгілді. Ең бастысы ардақты ата заңымыздың негізгі мақсаты мен ел үшін олар орны айқышталды. Осы салтанатты күні көпбалалы ана Талалаева Людмилаға күміс алқа табысталды. Онымен қоса Саран қаласы әкімінің құрмет грамотасы мен өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан азаматтар марапатталды. Ел үшін ерен еңбек етіп жатқан жандар құрмет грамотасынан бөлек елдің қошемет құрметіне де бөленді. Ата заңда ардақты еліне адал еңбек ету Қазақстан Республикасының әрбір азаматының міндеті. Туған жерге қазығын қағып, ел үшін жасалар ұлы істерді өз елді мекендерінен, яғни туып өскен жерінен бастаған жандар үшін бұл мерекенің орны бөлек. Сол бір тыңбай жасаған жұмыс үшін тиісті құрметін алды. Солардың бірі жастар үшін жан-жақты жұмыс жасап жүрген Нұрсұлу Сабырова. Осы айтулы мерекеде осындай алғыс хат аламын деп ойлаған жоқпын. Ең алдымен осы мерекені ұйымдастырған әрбір ұйымдастырушыларға алғысымды білдіремін. Және осы уақытқа дейін атқарған қызметім осы жастармен жұмыс. Маған өз жұмысым ұнайтын себебі жастармен көбінесе жұмыс жасаймыз. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев республиканың болашағы жастардың қолында екенін талай мәрте атап өтті. Жас ұрпақ Қазақстанның дамуына шешуші рөл атқаруы тиіс. Сол себепті Саран қаласында 5 жыл бойы Саран қаласы әкімінің сыйлығына идеядан шындық қатты, бизнес идеялар мен жобалардың жастар конкурсы өткізіліп келеді. Биыл да бұл жоба елеусіз қалмады. Жас кәсіпкерлер болашақ ірі жобалар үшін алғашқы қадам жасау үшін ақшалай сертификаттар мен марапатталды. Қазақстан жастары өзінің табандылығымен және қайсарлығымен шығармашылық және кәсіби дамуда табысты қадамдар жасауда. Ғылымда, бизнесте маңызды жеңістерге қол жеткізуде. Ақылшы аналарымыз да бұл ойды құптап, жастарға сәттілік тілеп, мерекемен құттықтады. Саран қаласында жақсы бір бас қосу болды. Саран әкімшілігі жастарымыздың болашағы жарқын болсын деп, жастарымыздың жасап жатқан еңбегін мадақтап марапаттады. Біз өте қуаныштымыз. Біздің болашағымыз жастар ғой. Жастарымыз осы біздің қоғамымызға пайдалы тиіп, еңбек сіңіріп, жаңа технологияларды меңгеріп, білімді, білікті осы біздің мемлекетіміздің бір-бір иелері болса екен деген ниеттеміз. Мереке құтты болсын. Әділетті Қазақстан адал азамат. Президент ұлттық құрылтайда айтқан бұл сөз өскелең ұрпаққа тікелей қатысы бар анық. Себебі елдің еңсесін көтеріп, іргесін қалайтын да жастар. Әділетті Қазақстан жолында сол жастар ата заңымызға бағынып қана қоймай, құрметтей де білуі керек. Іс-шараның басты мақсаты да осы. Марапаттау рәсімі Амадеус ансамблінің биімен Ахат Нұрәлі Доминика Спицинаның ән нөмірімен сүйемелденді. Іс-шара соңында барлық үміткерлер естелік ретінде фотосуретке түсті. Жандос Бақтұлы, Шалқар Алтынбеков, Данил Заславский, 5-ші арна.